Біз балапан тобының қатысушылары Марғұлан және оның анасы мен Асқарова Жылсай Болатқызы. Біз бүгін Марғұлан екеуміз ежелгі қазақ халқының қыш құмыраларын жасайтын боламыз. Иә, Марғұлан? Қыш құмыралар ежелден Мысыр елінде алғаш пайдаланылған, кейін біздің қазақ еліне де дәстүрмен келіп, арнайы осындай саз балшықтан жасалатын болған. Ол үшін алдымен осындай саз балшықты әбден тазартып алған, иә? Ал қазіргі кейінгі кезінде осындай дайын түрлері бар екен. Қазір біз ол саз балшықты жасау үшін арнайы осындай жасайтын құрылғыны пайдаланамыз, иә, Марғұлан? Бұның пішінін келтіре бастаймыз, иә? Қолымызбен келтіреміз, пішінін келтіреміз. Алдымен оның пішіні тостағанша сияқты қылып жасап, көтеріп, емектеп, кейін одан құмыраның пішінін келтіруге болады. Ол үшін пішініміз бұзылмас үшін қолымызды сулап отырамыз. Сулап алмай қолымды. Сулап аламыз. Бұл құмыралар не үшін пайдаланылған? Бізге ол кезінде бізде ыдыс-аяқтар болмағандықтан тұрмыстық істерге пайдаланылу үшін осындай қыш құмыраларды қолдан жасап, оны пешке күйдіріп, қыздыру арқылы осындай құмыраларды жасап алған екен. Ол қыздыру не үшін керек деп ойлайсың, Марғұлан? Иә, не үшін керек? Ол қыздыру керек бізге мынау құмыраның мықтылық болу үшін, мықты болу үшін, сынбау үшін, мықтылығы күшею үшін оны пешке арнайы үлкен қызуда қыздыратын болған. Кейін оны әбден жасалып, кеуіп, қызып болғаннан кейін ол құмырағының пішінін келтіретін болған. Суреттерін, өрнектерін салған. Ол құмыраға су құюға болады, тағы не істеуге болады, Марғұлан? Су құямыз, тағы не саламыз ішіне, не салуға болады құмыраға? Не салуға болады? Оның ішіне гүл салуға болады, әртүрлі әшекейлерді салып қоюға болады. Гүл салып қоямыз. Гүлге де пайдаланамыз. Шеттерін жасап. Гүлге қойып қоямыз. Ал кеуіп қойғаннан кейін біз оның сыртын әсемдейміз, әсемдеп келтіреміз. Гүлдердің пішінін жасаймыз.